Шадыр аудандық оқушылар үйінде ботаникалық бағы ашылды. Баудың ашылу салтанатына аудан әкімінің орынбасары Ағатай Тәженов қатысып, мекемедегі қолөнер, спорт кабинеттерімен, табиғат әлемі және жас эколог үйірмесімен таныс болды. Бұл Шардара қаласында алғаш рет ашылып отырған ботаникалық бақ. Алдағы уақытта мұндағы өсімдік түрлер көбейтіліп, гүлдерді сатылымға шығаруда жоспарда бар. Осы мақсатта оқушыларға олардың түрлері мен күтіп баптау әдістері түсіндірілді. Табиғат әлемі үйірмесінің тәлімгерлері де өздерінің оқушылар үйінде ботаникалық бақтың ашылғанына қуанышты. Осы ботаникалық бөлмеде тағы да гүлдерді баптап өсіру жолдарын әрі қарай меңгереміз деп ойлаймын. Және де гүлдерге тәжірибе жасап, гүлдердің қырсырын меңгеруге болады. Жалпы оқушылар үйінде 2100 оқушы тіркелген. 78 үйірме бойынша жас өрендер өз таланттарын шыңдауда. Оның 38-і ауылдық мектептер базасында жұмыс істейді. Алдағы уақытта мұндай қосымша ұйымдар ұлғайтылатын болады. Жалпы 7 үйірмедегі 180-дей оқушымыз осы ботаникалық бақта өздері түрлі тәжірибелер жүргізетін болады. Бұл тәжірибе жүргізудің өзі баланың ойлау өрісін, олардың шығармашылық шабытын кеңейтеді, сонымен бірге көбейту жолы арқылы бұлардан табыс табуға болатындығында үйренеді. Шара соңында аудан әкімінің орынбасары мен жиынға келген қонақтар оқушылардың еңбектеріне, жеміс істеріне сәттілік тіледі. Шардара қаласынан Перизат Ортай, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.